Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және мен Алиса Аманова. Бүгінгі студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Бақтыбай Қисықов, Ақтөбе облысы, қазақ күресінен облыстың аға жаттықтырушысы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Енді естіп жатырмыз, Қазақстан Республикасының чемпионаты өтіпті қазақ күресінен. Сіздің шәкіртіңіз жүлделі бірінші орынға ие болыпты, құтты болсын. Осы жарыс қалай өтті, қайда өтті, қандай қарсыластарыңыз болды, сол туралы айтып берсеңіз. Енді бұл жарысымыз 9-12 ақпан күндері оңтүстік Қазақстан облысы Сарыағаш қаласында өтті. Оған 14 облысымыз және 2 қаладан 16 облыстан 300-ден астам палуандар қатысқан үздік дода болып саналады. Ол биылғы жылғы бірінші Қазақстан чемпионаты болып саналады. Сол жарыста осы Ақтөбе облысының палуаны 51 келі салмақ дәрежесінде Шайхы Алпамыс деген палуанымыз бас жүлделі жеңіп алып, осы Қазақстан Республикасының жеңімпаз атанып келді. Ол палуанымыз біздің Ақтөбе облысының чемпионатынан іріктелген палуан. Ол Байғанин ауданы Жарқамыс орта мектебінің палуаны, қазіргі таңда 11-ші класс оқушысы. Болашақта зор үміт күтетін палуанымыз. Ол қараша айында өткен Жас Барыс республикалық турнирінің күміс жүлдегері, биылғы жылы 2017 жылы Қазақстан чемпионы атанып отыр. Енді нағыз алыптардың барлығы ауылдан табылады деп айтып жатады, иә. Өкінішке орай осы жолда өтетін, дәстүрлі түрде өтетін Қазақстан барысы турнирінде біздің палуандарымыз жүлделі орынға ие болмай жүр. Неліктен деп ойлайсыз? Жалпы өткен жылы кімдер барды біздің өңірден? Өткен жылы біздің өңірді Иманғазин Нұрсұлтан, ол мұғалжарлық палуан, және Темірханов Дархан деген осы Ақтөбе қаласының палуаны ақтық осы облыстық іріктеуді жеңіп алып, осы екі палуан жолдама алған болатын. Енді оған түрлі себептер болады. Енді болашақта бізді үміттеніп отырмыз, осындай бір алып палуандар біздің облыстан да шығатын шығар деп. Енді ол Қазақстан барысы турнирінің біз іріктеулері ол өзінің ережесіне сәйкес өткізіледі. Ол жерде бірінші кезең осы наурыз айы мен сәуір айында басталады. Ол ауылдық деңгейде іріктеулер басталады. Ол ауылынан іріктелген палуандар райондық және қалалық іріктеу екінші кезеңге жолдама алады. Ол жерде ол өзінің ауылының атағын қорғайды, сол жаңағы аудандық жарыста. Сол ауданнан іріктелген палуандар осы мамыр айында немесе шілде айында өткізілетін облыстық үшінші кезең болып саналатын іріктеу жарысына қатысады. Сол кезеңде ақтық белдесуге жолдама алған екі палуан Қазақстан Республикасының төртінші кезең финалдық кездесуіне ол шілде айының төртінде немесе басында өткізілетін болатын, сол жерге жолдама алады. Біз іріктеу жарыстарын осылай осы ережеге сәйкес өткіземіз. Оған жаңағыдай сен барасын деп таңдап апара алмаймыз. Өздеріңіз балуандарды таңдай алмайсыздар, иә? Алайда сол ауылдарға барып үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп, осындай жарыс болады деп ақпараттандырасыздар ма? Балаларды қызықтырып. Қазіргі заман, білесіздер, дамыған заман. Қазір бұрынғыдай бүкіл қазіргі шет жерлерде, ауылдарда теледидар бар, және интернет жүйесі бар. Оған біздің Қазақстан Республикасының Федерациясы және Қазақстан барысы қазақ күресін дамыту қоры сол осы ақпаратпен шұғыл жүйелі түрде айналысып отыр. Олар күн сайын осы қызықтыратын палуандардың, осындай марапатқа ие болғандардың, жарыстардан ұтып келген палуандарды осылай жүйелі түрде осылай ақпараттандырып жатыр. Енді ауылдарда біздің Қазақстан барысымыз финалдық белдесуі бұрын тек қана КТК телеканалында өткізілетін болса, қазір
ұлттық арнамыз Қазақстан телеарнасы арқылы бүкіл ауылға және шет жерлерге таратылады. Қанша салмақта балуандар күреседі? Қазақстан барысына былтырғы жылдан бері 90 келіден жоғары палуандар ғана жіберіледі. Төменгі салмақ палуандар жіберілмейді. 90 келіден жоғары палуандар, ол 160 келі болама, 200 келі болама шектеу жоқ жоғары қарай, а төменгі салмақ шектеулі ол 90 килограмнан жоғары болу керек. Қазақ күресінен біздің облыста қандай жерлерде бөлімдер жұмыс жасайды? Қанша жастан қабылдайсыздар? Ақылы ма, әлде мемлекеттік мектептер ма? Сол турасында көрермендеріміз үшін керек болып қалар, айтып кетсеңіз. Енді Ақтөбе қаласында осы жас өспірімдер спорт мектептерінде тек қана бір мектепте жұмыс жасайды. Ол жас өспірімдерге арналған ол Заречный ауданында орналасқан ипподром мекенжайы, номері 10-шы ат спорт мектебінде осы қазақ күресінен бөлім жұмыс жасайды. Ол жерде ақсыз, бәрі тегін, мемлекет қаржыландыратын ол спорт мектеп болып саналады. Бірақ айта кетейік, енді ауылдардан да жақсы дамыған аудандар бар бізде қазақ күресімен. Осы ол Айтеке би ауданы, Байғанин ауданы, негізі осы қазақ көп шоғырланған жерлер осы қазақ күресімен айналысады деп айтуға болады. Бірақ алдағы уақытта біз осы жаттықтырушылардың көлемін көбейтсек пе дейміз. Өйткені былтырғы жылы бізге Қазақстан Республикасының қазақ күрес федерациясының берген ақпаратына сәйкес бізде Ақтөбе облысында 17 ғана осы штаттық жаттықтырушы жұмыс істейді. Оның 5-і қалада ғана. Басқа, мысалы үшін, мықты дамыған облыстарды қарасақ, мысалға, ол Шығыс Қазақстан облысында 150-ден астам осы штатты түрде осы қазақ күресімен айналысады. Соған сәйкес олар көбірек балдар жиналады, көбірек іріктеу өткізіледі деп осы қазақ күресіне серпініс береді. Болашақта біз де осы бағытта жұмыс жасаймыз деп ойлаймыз. Енді қазақ күресі деп жатырмыз. Жалпы күрестің бірінші түрі бар. Еліміз бойынша, дүние жүзі бойынша грек-рим деп жатамыз. Еркін күрес, дзюдо, самбо. Осы күрестерден айырмашылығы қандай қазақ күресіне? Енді бірінші мәселе ол қазақ күресі деп атап тұрғаннан кейін ол өзіміздің ұлтымыздың жаңағы намысымызды оятатын осы қазақ күресі болу керек деп санаймын. Өйткені басқа күрестерден ешқандай айтарлықтай айырмашылығы жоқ. Енді біздің күресіміз жерде жатып күреспейді, аяқтан ұстамаймыз, тек қана жамбастан жоғары ұстаулар ғана және аяқпен әдістер жасалады және тұрып күреседі біздің қазақ күресімізде. Енді болашақта осы қазақ күресіміз қазір қарқынды даму үстінде, ол жаңағы осы өткен аптада ғана бүкіл әлемдік қазақ күрес федерациясының қайта бір жаңғыруы болып, қайта федерация құрылып ашылып жатыр. Оған 37 мемлекеттің өкілдері келіп осы федерацияға мүше болып жатыр. Осы халықаралық қазақ күрес федерациясының президенті болып энергетика министрі Бозымбаев ағамыз сайланып, осы қазақ күресінің болашақта осы Токио олимпиадасына дейін, осы Азия ойындарына және олимпиада бағдарламасына қосуға осы жұмыс жасаймыз деп сондай мақсат қойып отыр. Енді алдағы жоспарларыңызбен бөліссеңіз, қандай жарыстар бар, қай қалаға барасыздар, жалпы осындай жарыстарға өздеріңіз, шәкірттеріңізді қалай іріктейсіздер? Енді алдағы уақытта қазіргі таңда бізде оқу-жаттығу жиыны жүріп жатыр. Осы ақпан айының 28-і мен наурыз айының 3-ші аралығында бізде жастар арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты жоспарлы түрде жоспарланып отыр, ол Тараз қаласында өтеді. Енді осындай облыс бізде
жарыстарға іріктеу облыс чемпионаттары өткізіледі. Оған барлық аудандардан жаңа жаттықтырушылар өз палуандарын алып келіп, сол жерде іріктелген палуандар және бірінші орын алған палуандар сол жерге жолдама алып, сол палуандармен біз Ақтөбе облысының намысын қорғаймыз. Енді Бақтыбай мырза, уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, осындай пайдалы ақпаратпен бөліскеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Жеңістеріңіз көп болсын дейміз. Рахмет. Ал біз көрермендерімізбен бағдарламамыздың келесі санына дейін қоштасамыз. Амандықпен жүздесейік.